болашағым неске түшіргенде мен қиялланып, үміт білен ешедім, артистка болам деп. Шынки кішкене вақыттан біз ішіг алында жиынып, қызлар білен, егітлер білен концертлар қояйдық, спектакльдер қояйдық. Біздің дәрвишлер бестесінде Хрущевкада яшейдік біз. Анда 6 подъезд. Шул 6 подъезда 16-17 бала бар еді біздің. Хэм біз бір терейдік. 5-6 класта оқытырған балалар. Біз ойладық театр ойыштырырға. Хэм ойлаптырға шмейтем ненде спектакль қоябыз. Нәрсе тұрында ойлайбыз. Біз ойладық Золушканы қоярға. Шынки қызлар көбірек еті егітлерге қарағанда. Хэм біз ойлады қазір костюмларыны қоян табырбыз. Хазір бітінісі енді әтенелерінден, әбелерінден костюмлар жия башладылар. Біздің күршіде Галя Пабар, ол Камал театрында ішілі, гример болып. Хэм анарға да мәрежағат еттік. Галя Памейтам, керек болсағысыз, бізге грим саларсыз. Мүмкін болса, нендер болса, костюм детальдарын бізге берісіз деп, ол ярар-ярар балалар тұршып қарағыз, қарарбыз. Мүмкін болса, менің ярдамым керек болса, сізге ярдам етермін дейді. Хәм біз башладық шыл жиылып қыздар білен спектакліні ұйыштырға. Хәм біз ойлап тұрдық, мәтем сахна керек бола. Шынки ішіл алдында ұйыштыры болмай, біз 2-ші подъезға, 5-ші этажға міндік тә, шынки 5 этажлы ерт енді ұл хрущевкаларда 5-ші этажға мініп, шында сахна ясадық, оста түші тұрғанда ұрындықлар қойып, енді скәмелер қойып, енді кім нәрсе алып келіп, олыларын шақырып, шында спектакль ұйыштырдық. Мен өге әті білен өстім, ә менің өге әтейім Урицкий клубына жерейді, өзішен коллективына. Хәм мен кішкенеден оны білен шол Урицкий клубына еріп, аларының спектакльларын, аларының репетицияларын қарап, яшадым. Шының ішін, менің ішімді, менің ғайлам ішімді театр, ол бірінші орында тұра, хәм мен оны білен яшим. Хәр бір кіші өзіне болған профессияда болса, міне, айтасым келе, міне, менің достларым бар, оқытушылар бар. Алар ішін енді оқыту, мәктәптә эшләү, аларның өчен, алар өчен ул гаилә диясем килә. Минем өчен дә, менә театрда эшләү ул минем гаиләм. Шуның өчен гаиләдә үз гаиләңне табу бу дөньяда, бу тормышта мин үлем үзе бер зур-зур бәхет.